Ассалаумалейкум, құрметті достар, Нұрсұлтан Құрман YouTube арнасында алғаш рет бүгін тарихи күн, өйткені футбол, футзал жайдарманнан бөлек бүгін бізде волейбол тақырыбында өте керемет сұхбат подкаст болады. Оның жүргізушісі мен Эльдар Аманбаев, бұйырса осы арнада әр аптада волейбол туралы бір подкаст немесе бір интервью шығатын, тұрақты шығатын болады. Және бүгін бізде тарихи подкастта Ақтөбе волейбол клубының капитаны, ұлттық құраманың мүшесі, Қазақстандағы бірнеше дүркін чемпион, жалпы MVP атағына ие болған Айбат Неталин. Айбат, қош келдің. Ассалаумалейкум. Енді сенімен сөйлескен кезде алғаш рет енді кел Айбат сөйлесей, Қазақстан волейболы мәселелер, проблемалар, жалпы қазіргі жағдай туралы сөйлескен кезде ең бір саған риза болғаным, е, бірден кеттік, қашан, қайда, өзім келейін, не істейік, плей-оффқа дейін бе, плей-офтан кейін бе деген ниетіне енді рахмет. Жалпы енді шақырып жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Енді волейболда көп популяризация дейді ғой. Yeah. Сондай енді возможность болып тұрғасын қатысуға тырысамыз ғой. А былай жалпы басқа спорттарда көріп отасың, шақырып отады, подкасттарда отырады, не істеп отады, футбол не деген сияқтыларды. Со волейболды да көтерек деп сіздер мысалы қолдап отқасын бізді отказ бере алмаймыз ғой енді. Иә. Енді сол футзал, футбол туралы әңгімелер өте көп соңғы жылдары. Бұл екі, жалпы басқа да спорт түрлері, теннис бар, бокс, MMA барлығы дамып жүр. Алайда біздің жақсы көретін, жалпы кез келген бала, қыз бала ойнай алатын волейбол дамымай келетін сияқты деген бір мен өз ойым бар. Бұл енді субъективті ой болу керек. Айбат, бұл жағынан сен өзің айта кетсең, соңғы мысалға, білмеймін, бір 10 жыл сияқты менімше біздің волейбол бұл сүйікті спортымыз бір внимание дейді ғой енді алып жатқан емес сияқты. Не? Енді жалпы олай да болуы мүмкін негізі. Бірақ енді былай қарап отсақ, волейболда бір қуантарлығы жалпы мына жас буындардың көптеп келуі, жасөспірімдердің мысалы бізге де мысалы жазып жатады директке, мысалы аға біз қатысайық деп едік деп, мысалы сол сөйтіп не істеп ойнағымыз келеді деп, сол бізді қуантады негізі жалпы. А былай өзіміздің чемпионатқа келсек, иә енді шамалы бұрынғыдай енді қарқын жоқ шығар деп ойлаймын енді. Жалпы енді 10 жылдан бері ойнап келе жатқан осы біздің өзімнің замандастарым дейді ме, қалай айтады, бірге ойнап келе жатқан жігіттер ғой. Жалпы енді жастар да жайлап шығып келе жатыр да, ондай бір тез өсіп келе жатқан жастар да жоқ мысалы. Бірақ енді баяғыға қарағанда баяғыдай енді легионерлер болды көпші, чемпионат негізі мықтылау болды шынында керек. Ол кезде составқа кіру деген қиын болған негізі, біздер де сөйтіп өстік қой, ойыншылар да мықты болды. Сол кезден қалған ойыншылар қазір ойнап жатыр ғой. Иә, әлі күнде ойнап жатыр ғой. Әлі күнде Айбат Неталин, Виталий Вариводин, Нодирхан Қадырхан сияқты жігіттер, өзіміздің замандас жігіттер әлі ойнап жатыр да мысалы. Енді жастарға үміт бар енді. Біздің мысалы Ақтөбе командасының да жастары биыл мысалы, бұл да енді қалай айтсақ сенсация ғой мысалы. Еще 12 игрок, 12-сі де қазақ та мысалы. Мен де өзімді таңғалдым негізі жалпысы. Ана өзім інішектерім, жерлес бәріміз Ақтөбе облысының жігіттеріміз. Барлығы Ақтөбе облысының. Иә. Негізі біздер негізі деп ойлаймын, кубокке бір жаңа серпін берген сияқтымыз Қазақстан волейболына ше. Негізі біздің жігіттер, жас жігіттерді көріп, қаншама болельщиктер, қаншама нелер жазып жатыр, мә мынау керемет қой, волейбол бір қайта туғандай болды деген сияқты, жаңа есімдер, жаңа адамдар деген сияқты. А былай жалпы енді маркетинг жағына енді ол жағын енді федерация жұмыс істейтін шығар деп ойлаймын алдағы уақытта жалпы енді. А былай қазспорттың өзінің түсіріп жатқаны біз үшін қуаныш негізі. Мынандай подкастқа келіп жатқанымыз біз үшін қуаныш жалпы. А былай жан жаққа қарамасаң футбол, бокс, күрес, негізі волейбол спортын бағалау керек деп ойлаймын қазақ елі. Біздің халқы, жігіттер, қыздар да бейім ғой бұл спортқа негізі. Еш қиындық жоқ қой қарап отырсаң. Әрине, әрине. Волейбол спорты керемет спорт қой, былай қарап тұрсаң.
Энди жана сен айттың, айбат 10 жыл болды, сен ұлттық лигада ойнап жүрсің, керемет жетістіктер. Енді сөз арасында айтып қалдың, соңғы жылдары біздің чемпионаттың деңгейі бір онша емес деп, деп, иә? Мысалға жаңа буынның пайда болуы, жаңағы сол чемпионаттың толық ойындарын ұлттық телеарнада көрсетіп жатқан деген бір ой туады да менде. Неге бір және көп деген қазақ жастары осы волейболға келді? Өйткені олар енді телевизор көбісі қарайды ғой, радио тыңдайды. Енді міне YouTube желісінде де волейбол келіп жатыр. Осыдан кейін де менше бір осы подкастты көріп отырған жас қыздар, балдар осы волейболға қайтадан келеді. Жалпы бұл волейболға қалай келу керек? Қай жасынан бастап келу керек? Сен өзің осы жағынан айтып кетесің, айтып кетші. Енді жалпы волейболға Сіз айтып отырсыз ғой, деңгей жағы деп атсыз ғой. Деңгей жағы енді мен былай айтқанда қатты нағыз төмендеп кетті деп айтпай ақ қояйын. Бірақ сол кездегі біз жас болып өсіп жатқан кездегіден шамалы нелеу сияқты деп айтып отырғанмын. Ол кездегі легионерлер мықты болды депші. Ол кезде ұлттық құраманда нелері результаттар да мықты болды ғой енді жалпы. Енді бар күшімізді саламыз ғой енді біздер. Волейболға келетін болса, қай жастан деп. Мысалы, өзім 7-ші класстан бастап ойнадым. Кеш кепсіз ғой. Иә, кеш келдік. 7-ші класстан бастап ойнадым. Сол 7-ші класстан облыстық жарысқа барған кезде неге Ақтөбе облысының құрама командасына кіріп, содан кеттік қой жайлап. Неге сол 7-ші сыныптан бастап ойнап жүрсіз ғой? Айбат Неталин Ақтөбеде емес, Атырауда табылды және Атырауда танылды. Неліктен? Атырауға осы Ақтөбеде университетте оқып жүрмін. Бірінші курсқа оқып жүрген кезде бір ағам болды. Ағам бар. Сол кісі жарысқа барайық деді Атырауға. Сол Атырауға жарысқа бардық. Бір компанияның атынан ойнауға. Әуесқойлар арасында. Әуесқойлар арасында. И сол жарыста бірінші орын алдық. Сол кезде высшая лига, суперлига деген білмейміз ғой. Сол кезде суперлиганың директоры бар, тренері бар, Запивалов деген Александр Семенович Запивалов ол кезде. Заслуженный тренер СССР, қазір СССР. Сол кісілер қорқып қалып, Жеңісбек Мұхамеджанов деген, Жеңісбек деген ағамыз болды директор сол кезде. Сол кісілер қорқып қалып, сөйлесіп, інім волейбол ойнайсың ба деп, сөйтіп, осылай деп. Ол кезде неше, 20-дасың ба, 21-де? 19-да. 18-ден ба, 19-дан ба, сондайда. Сөйтіп предложение тастады, өтірік шығар деп ойладым мен. Ол кезде сен кәдімгідей волейболға бір серьезно қарап жатқан жоқсың ғой, жай хобби ретінде болды ма? Хобби ретінде ойнап жүрдік қой жалпы. Оқу отырып, өзіміздің мақсатымыз бар, оқуға түскен осындай ойларымыз бар деп армандап жүргенбіз. Аяқ астынан осылай волейболын істеп қалып, волейболдан предложение шығып қалды. Бірақ мен сенген жоқпын шынымды айтайын. Өтірік шығар қой, мүмкін емес деп ше. Енді қарапайым ауылдың баласысың. Сөйтіп өзім хабарласам деді шілде айында. Де жақсы деп содан жарыстан кеттік, жақсы қол алысып, телефон нөмірін сақтап кеттік. Сол шілде айында бардық. Шілде айында жүрмін, ауылда жүрмін. Өзім туған ауылымда Шуарықтық кентінде жүрмін. Жаздың кезі осы август, тамыз айына жақын. Звондайды бір нөмір. Көше жүрмін кешкісін енді. Серуенде жүрмін қой балдарым. Достармен трубканы аламыз, осылай Атыру клубы деп Жеңісбек ағаң ғой деп түсінбей қалдым енді. Өте шын болып тұр ғой значит деп келесің ба, не істейсің деп осылай сұрақ болды да, әке шешеммен ақылдасып алайын дедім ғой енді. Мен де түсінбей қалдым да, өтірік шығар деп ойлап жүрдім ғой, кім звондайды деп. Содан басталды бәрі. Әке шешемізбен ақылдасып, әке шешеміз қолдап, содан сразу неге барып сборға кетіп қалдым ғой сразу. Сочиде ме? Ол кезде жер ел көрмегенсің. Ол кезде ел көрмеген, Адлерге Сочиге кетіп қалдық. Мен киім жинап алып, бірінші рет суперлиг, ол кездер Нариман Сүлейменов деген ағаларымыз, Медет Анаркулов. Сол кезде мықты кәдімгі Нариман. Бір командада иә, звезда ғой ол кезде. Иә, ұлттық командада жұлдыз ғой. Залға кіріп келеміз, олардың ойынын көріп, біз енді ананы көріп
деп бир. Жо, энди техника жагынан энди азыркы волейболчуларга баштапкы маусымдарда, э, жылдары волейбол ойнашкан кезде техникасын коюп берет. Сен энди 19 жаштар кадимги ер баласың го, ер жеткен, саган кыйын болгон жок па? Бул бирден әуесқойлар лигасынан жанагы профессионалдык деңгээлде ойноп кетүүгө. Я мен жалпы энди өзүбүздүн биринчи тренерибиз да жакшы тренер болду негизи. Бирок ондай маан бир катты кыйында болду деп айта албайм. Кандай позиция? Сол дайгровщик. Дайгровщик позициясына ойт Владимир Георгиевич Деревянко деген киши болду. Мен сразу энди улуттук лигага кирген жокмун, жогорку лига, высшая лига А дейт ал кезде. Сол жогорку лигадан баштап ойнодум го. Сол кезде ал киши айтты, дайгровщикке коёбуз, дайгровщик. Содан баштап сол кисини негизи приемга дайындаган сол киси. Келишимшартка кол койдуң кадимгидей. Келишимшартка кол коюп биринчи жолу. Төлөмөк канча болду? Алды караган жоксуң болгон. Караганда 30 000 ба 40 000 30 000 теңге? Сол кезде. Жетип турду ма ал негизи алды мамаларын жиберип турду ма? Жок, мен жиберип турдум мамаларга. А, сен жиберип турдуң ба? Басында энди окуу төлөйсүң, окуйсуң го. Ал кезде грант эмес, акылуу болду. Грант эмес, акылуу. Негизи грантка алсайын деп аттым, окуумду да өзүм иш. Ошону таштап кеттин. Э, грантка алсайын деп мына кала акимдин грантын алынып, окуумду согон алсайын деп аттым. Содан волейболго кетип калдык. Керемет. Энди жана сен айттың, Әуесқойлар лигасынан осындай мине багын жанып, Атырау деген командага бет бурдун. Энди казыргы жагдайга салыштырсак, Әуесқойлар лигасын менимше казыр эч ким карабайт секилди. Әуесқойлар лигасы өз бети менен жанагы профессионалдык тургудагы лигалар, вышка бар, улуттук лига бар, алар өз өмүрүн сүрүп жатыр. Казыр энди Әуесқойлар лигасынан сол жогору лигага өтүүгө менимше болмайтын сыякты. Сенин энди кластериңди көрсөк. Әуесқой лигасынан дейсиз бе? Иә. Энди ар бир калада Әуесқой лигасы бар. Көрөсүз бе? Жогору лига дейин. Сол энди менимше казыр энди жогору лигага өтүү үчүн сен бир тума талант болуң керек. Мүмкүн энди казыр энди айтып атам, дамып атырып көрдүңүз бе? Казыр жаш балдар көп. Энди бою узун казактын жигиттери көп чыгып атыр. Сосын жақсы көреді. Мына қазір YouTube-та мысалы, YouTube-тан да қарай алады тренировкаларды мысалы, TikTok-тан да қарай алады. Неше түрлі соған қарап үйренеді десеңші. Әлеуметтік желілер дамып кетті ғой. Мықты нелерді өздері қарай береді, баяғыдай жоқ мысалы. Баяғыда мысалы біздер G-байларды қарап, Dante-лерді қарап, қайта-қайта соған қарай өтетін. Қазір тренировкасы да бәрі де бар да мысалы. Ноутбуктан қарайсың ол кезде ше, біздің кезімізде. А қазір телефон өздерінде, телефондарында бәрін қарай береді да. Содан қызығушылықтары артып, содан қазір енді сондай конкуренция болып тұр ғой енді. Жалпы сіздің ойыңызша қазіргі біздің волейболға өзгеріс керек пе? Е десеңіз, қай жерінен өзгертулер енгізуші едіңіз? Чемпионат болсын, ұлттық құрама дайындық, кішігірім жастар U18, U18, U20 деген жастарымыз да бар. Солардың дайындығын ба екен, бір басқа инфраструктура жағынан ба екен? Енді менің ойымша сол жалпы әрбір спортта да сол жастар дайындаған дұрыс қой деп ойлаймын да өзім. Ол себебі мындай айтпаймын ба, капитал дейді ғой бір. Өзің инвестиция. Инвестиция, иә. Оны дайындап, мысалы, біздің де уақытымыз келеді ғой мысалы. Иә. Біздер бізден кейін де бір ойнайтын жігіттер шықса деп ойлайсың да өзің артыңнан қарап мысалы. Біздің де уақытымыз жақындап қалды мысалы. Қаншаманға ойнай бересің мысалы. Иә. Енді Европадағыдай бізді медицинамыз дамып сөйтіп қарап атса, может, ойнауға болады да біразға шейін. Енді оның алдында да медицина болмаған қаншама игроктар кетіп қалды да мысалы. Иә. А жалпы енді жас балдарға көңіл бөлсе, енді жастар дамытса деп ойлаймын енді өзім. Енді биыл енді U18, U20 жас балдар барады деп отыр ғой. Иә. Солардан енді бір жыл сайын бір екі игрок қосылып тұрса ұлттық құрамаға қандай керемет деймін да. Енді жалпы өзгерістер жаңағы енді форматтар кеше енді чемпионаттан кейін сұхбатта біздің Ермек Әмірбекұлы да айтып жатыр ғой жалпы 10 команда болса 12 команда болса формат өзгереді шығар деп ойлаймын. Үлкен кіші турлар деп ше. 5-4-5 ойыннан енді 8-9. Ол кезде сіз 10 команда дегенде ойбой 9 ойын өткізуім керек бір аптада деген бір ой келмеді ма? Енді не ойларыңды да білмейсің жалпы ше. Енді 8 команда 7 ойын негізі ауыр тиеді. Қазіргі формат өте ауыр ғой. Енді сіз қараңыз, Атырау қаласында енді звезда болдыңыз ғой, енді еліміздің басты қазақ волейболшыларының бірі, сол енді ағаларымыз жаңа Нариман Сүлейменовті айттыңыз, Марат Иманғалиевтен кейін енді қазақи волейболшы кім десе бәрі айбат дейді ол 100%. Енді қазір Атыраудан Ақтөбеге ауысқаннан кейін
Aybat таңертең онда ойнауға мәжбүр. Ол қалай таңертең онда ойнаған деген? Жалпы именно мен емес қой, деймін де, басқалар да ойнап отыр ғой, просто. Жоқ, қиын ғой енді. Жалпы негіз қиын, онда ойнап организм оянбаған нәрсе. Шамал дайын емес болып қаласың кейбірде. Бәрі соң бәрі біледі етеді ғой енді. Енді возможно болса ойлайсың ғой, ауыстырса екен деп, хотя бы 12-ден бастап ойнасақ та. Оны жалпы бүкіл халық біліп тұр ғой, онда қиын. Онда ешкімді қарауға келмейді ғой ойынды. Ешкім бірінші ойын кім қарайды, онда тұр болып мысалы. Сондай енді моменттер бар жалпы енді. Ол айтуы да керек жоқ, өздері де біледі ғой. Енді биыл ұлдар волейболында өте көп деген мәселелер болды. Залмен болды мәселелер, свет өшіп қалды, құбырлар жарылып кетті, Таразда тіпті суық болып, екі ойын күні өтпей қалды. Қалай қабылдайсыздар бұл мұндай жайттар? Жұмыс істеуге бола ма, әлде бұл табиғаттың кеселі ме деп білесіздер? Не істейсіздер? Бұл жерде сіздер сол жарысты ұйымдастырып жатқан адамдарға келіп айтпайсыздар ма? Ақылдарыңызды бермейсіздер ме? Жоқ, біздің ақылдарымыз тыңдай ма, тыңдамай ма? Негізі жалпы мен былай айтқым келеді да, осы волейболды бастық болып жүрген, волейболды мына федерацияда отқан ағаларымыз бар. Өзіміздің қазақ ағаларымыз ғой, деймін де. Иә. Өзі волейболды ойнап отқан өзінің қазақ інілері, балдары жалпы айтса. Иә. Соны бір жанашып қараса екен, деймін де, бәріне. Осындай моменттерге. Енді залды да бәрінде реттеуге болады ғой. Жалпы аязға қарамай, жаңбыр жауын шашынға қарамай, қаншама мысалы. Енді Америка, Европа деп айтпай қойық та, енді алысқа кетіп қаламыз шығар, олардың системалары баяғыда дамып кеткен ғой. Мысалы, экономикасы дайын дамып кеткен. НБА-ның мысалы өздерінің игроктарының советтері бар мысалы. Иә, профсоюз. Профсоюз. Федерация бастығын айтатын мысалы осылай. Біз ойнамаймыз деп шығарады мысалға. Бірдеңке ұнамаса. Мына игроктарға мысалы осындай айта алатын, уәждерін тыңдай алатын мысалы сондай бір совет болады да. Жоқ, сіздерді қазір ешкім тыңдамай ма мысалға? Бір екі адам жиналып келіп ақылдасып деген секілді. Бұндай жағдайларды ауыстыруға. Біздің өзімізден де қате шығар. Біздер өзімізді айтып айтпағасын да, может. Енді мынандай подкасттар шығып жатыр, ертең тыңдап қарап, может, біздің де немізді. Осылай мысалы, сіз сияқты жігіттер осылай популяризовать етіп мысалы, қолдап волейболды осылай подкасттарға шақырып, бүйтіп игроктардан сұрап атса, ол мәселе сөйтіп ашыла береді ғой. Біздің мәселе, ең басты мәселе әрине біреуді жамандау емес, біреудің жұмысына кірісу емес. Біздің мәселе қазақ волейболы көтерілсе екен, қазақ волейболы бұрын жетістіктерге жеткен нәтижелерді қайталаса екен, жаңа қазақ балдары, жаңа басқа да ұлттың балалары шығып, біздің ел намысы үшін ойнаса жарыстарда, біздің деңгей өссе, чемпионаттың деңгейі өссе, міндетті түрде ұлттық құраманың деңгейі өсетіні анық. Сол себепті біз осындай подкастты ұйымдастырып, осындай міне мәселелерді талқылайтын боламыз. Енді Айбат, сен айтып кеттің, көп жастарға сенім білдіремін деп. Биыл сен Ақтөбеге қайтып келдің. Ақтөбе сенің туған қалан, туған өлкен, Атырауда 10 жылдай ойнадың, сол өлкеде мықты волейболшыға айналдың. Енді шын ба, өтірік пе, менде бір инсайт бар, сен қалай Ақтөбеге қайтып келдің. Жалпы енді мен көп балалармен сөйлесем, әрбір регионда Айбат Ниталин кетті дейді бізден. Ойбай, қалай, не оқып қалды? Енді соңғы жылдары сенің денсаулығың сыр берер, ол енді факт қой. Мен ойладым, мүмкін бұл карьерасын аяқтар ма екен, мүмкін бір жаңағы сол жоғары лиганың темпіне бір үйренісе алмай жатқан шығар, не оқып қалды екен деп бір өзіме сұрақ қойдым да, одан кейін сен Ақтөбеге қайтып келді, Ақтөбе вышкада ойнайды деген кезде, мен осындай деп, мұнда ол негізі рас, сол кішігірім формасын, денсаулығын қалыпқа келтіріп, сол вышкада ойнап, бірер жылдары мүмкін жоғарғы лигада қайтып келер ме екен деген бір өзімде бір ой болды. Ол қаншалықты дұрыс ой, жалпы Ақтөбеге қалай қайтып келді сен? Жалпы ол енді оны мен сізден бірінші десіп тұрмын, денсаулығына байланысты деген. Жоқ, енді соңғы жылдар өткені аяқ кете бастады, арқанда проблема, азақаулар болды. Сосын мен ойладым, қазір енді сол жоғары деген нагрузкасы Айбатқа қиын түсіп жатқан секілді. Жоқ, ондай ештеңе болған жоқ па? Денсаулығыма. Мен 2001 плей-оффта Ақтауға Маңғыстау командасына қарсы ұтылатында 2020-да ма, 21-де ма, сол кезде бірінші ойында плей-оффта тобығымды қайырдым. Сол тобығым, сол жақ аяғым тобығым қайырдым. Сол кезде бір сол травм болды, бір 2 ай ма 3 ай ма сол кезде емделдім, одан кейін жақсы болып кетті. Бірақ жалпы денсаулығым Аллаға шүкір жақсы.
Ондай ешқандай мен Атыраудан денсаулығыма байланысты ешқандай ештеңе болған жоқ. Бірақ сен Ақтөбеге ауысқан кезде Ақтөбе жоғары лигада ойна, жоғары емес, ұлттық лигада ойнамайтынын білдің сен. Білдім. Сен негізі жоғары лигада дайындалдың ғой енді. Иә, жоғары негізі менің настроим жоғары лигаға болды. Жоқ, неге олай? Неге сен бір қадам артқа кеттің? Енді әлде ақша жағынан ба? Жоқ, ақша вообще, ақша жағынан ешқандай ештеңе болған жоқ. Жалпы енді отбасым бар. Енді 13 жыл Атырауда 13 жыл еңбек еттім ғой. Иә. Сосын Ақтөбеге де бір өзімнің туған жеріме де. Енді жалпы Қазақстанның бәрі өзіміз біздікі ғой. Енді біз бар қазақ даласы, өзіміз қазақпыз. Қай жер болмаса да өзіміздің жеріміз ғой жалпы. Дұрыс. Ешқандай бөлмеймін де. Бірақ енді Ақтөбеге туған жеріме ойнағым келді өзім. Арманым да. Бірақ мен өкінбеймін. Мен енді бір Аллаға тәуекел етіп Алладан сұрап келдім. Бірақ негізі мына высшей лигаға келген себебім бір мотивация болды да маған тоже. Мысалы енді жыл бойы жеңіп Ақтөбенің ұлттық лигаға шығарам деген бір арманым болды. Арманым болды, иә. Ол сол арманым, мысалы Ақтөбе клубының директоры, басшылығы да ол кісілерді бір өздерінің де олар ол кісілердің де армандары болды. Ұсыныс сол кісілерден болды ма, әлде сен айттың ба қайтып келемін? Ұсыныс ол кісілерден болды негізі. Директордан келесің ба, ойнайсың ба деген сияқты. Енді екіміздің де неміз тұспа түс келіп қалды ғой, иә, интерестеріміз. Тұспа түс келіп қалды. И әңгімеміз де сразу шешілді, иә. Тезірек шешіліп кетті. И бәрі орнымен болып кетті негізі. Келісімшарт қай жылға дейін? Жалпы бір жыл сайын ұзартасыңдар ма, әлде? Бір жыл сайын ұзартамыз ғой. Бір сезонға. Жалпы Ақтөбеде аяқтаймын деп ойлаймын енді карьера. Төлемақы жағынан қалай екен? Жоғарылады ма, әлде сол деңгейде қалды ма, әлде кішігірім бір скидкалар болды ма? Скидкалар болды енді, бірақ төлемақыдан ештеңеден ешқандай реніш болған жоқ, бәрі жақсы. Келістік ровно енді сол уровеньге байланысты бәрімен келістік қой. Жөн, сен білдің ғой, Ақтөбе жоғары лигада ойнайды. Ақтөбенің бір мықты ойыншылар болмайды. Сен бір екі жыл енді қиналасың, өзің мысалға қатты ойнап кетесің. Енді сол Қазақстан кубогында феноменді айтайықшы, иә, Ақтөбе және Жетісу жастар командасы, және сен айттың ғой, өте көп жас балалар келді, қазақтың балалары. Сол екі командаға шоғырланды ғой екеуі де. Екеуі де мықты нәтиже көрсетті де. Одан кейін сол Қазақстан кубадан кейін әкіматтың жігіттері, басшылық деп айтайықшы, бұл команда ұлттық лигада ойнау керек деген бір шешім қабылдады. Жалпы жаңағы кубокты айтып отырсыз ғой. Жаңағы дайындалып тренировка жасап, не істеп айтып жатырмын ғой, тренировка жасап жүрміз, Ақтөбеге келдік. Сосын енді жігіттерге айтамын ғой, өзім жерлес жігіттерім ғой, інілерім бәрі жігіттер, осы кубоктан деймін отбордан өтетін болсақ, біз бұйыртса суперлигаға шығамыз деп, ұлттық лигаға шығамыз деп. Биыл? Иә, биыл деп айтып жүрмін өзім, мен енді білмеймін, просто отамыз. Мотивация бересің ғой. Біз отамыз, шығып кетеміз, бірінші орын аламыз деп еще айтып жүрмін. Жігіттер енді маған былай қарайды да, енді не айтып тұр деген сияқты бір ойлайды ғой жалпы. Ондай сенімсіздік қой оларда. Шал не істеп жүр деп па? Бірақ мен өзім енді балдарды шамалы настроениесін түсірмейін, мотивация берейін, бірінші орын аламыз деп сөйтіп қолдап жүрмін де жігіттерді. Бірақ Аллаға шүкір, бір Алланың қолдауы шығар. Иә, қайтадан жоғары лига бірден. Мен негізі ойлаған жоқпын. Негізі мына жалпы айтады ғой, Аллаға тәуекел етсең, Алла өзі реттеп береді деп. Мен негізі шынымды айтайын, көбісі айтты маған, жазды, Атыраудан неге кетіп жатсың, соншама жағдайың жақсы, чемпионсың, мысалы ақшаңды алып жатсың, не жетпейді деген сияқты бәрі жазды. Кейбір игроктар да айтып жатты, ойыншылар бірге ойнайтын, не істейсің, до конца ойнап тастағанда дұрыс еді ғой деген сияқты. Бірақ енді мен өзім жаңағы Ақтөбедегі ағаларымыз бар, басшы ағаларымыз, өзімнің туған жерім деп енді кішкентай болса да өзімнің үлесімді қосайын деген сондай ниетпен келдік. Ағаларымыз да шақырды, мен де қарсы болған жоқпын, ойнағым келеді деп айттым. Жалпы сол бәріміз бір біріміздің сөзіміз түсініп, қазір міне керемет Ақтөбе волейбол бір жылдың ішінде қандай не шықты мысалы. Сол кісілердің, мысалы ағаларымыздың арқасы, сол басшыларымыздың арқасы, қолдап облыс әкімі шен қолдап
Бәрі солай болып кетті да. Негізі қарап отырсаң, Ақтөбе облысынан жалпы футзал, футбол, баскетбол, жаңағы енді волейбол қосылды қатарына. Кез келген командалық спортты қарасаң, Ақтөбе. Жаңағы Ақтөбе тур өтті ғой бізде. 4-ші тур ма, жаңылмасам, мен Ақтөбе ойындарында толық зал келді. Қандай сол әйгілі Зига Зайган бірге айттыңдар. Жалпы ол қалай түсіндіру болады? Неге Ақтөбе облысында тек қана осындай енді жағдайлар? Қалған облыстарда неге өз спортшыларына бұндай дайындап бере алмайды? Енді оны қалай түсіндіремін білмеймін жалпы негізі. Оны енді футболдан баяғыдан солай құралған ғой негізі. 13-ші секторда футболда деп айтып атады ғой. Бірақ сол волейболда негізі 13-ші сектордың жігіттері келген жоқ. Келген жоқ. Бірақ солардың барабандарын алып, маскоттары келді. Негізі сол болельщиктер кәдім қарапайым волейбол жақсы көретін. Жоқ, реклама қалай жасаттыр? Өткені реклама болған жоқ. Жанкүйерлер келіп, мына жанкүйерлер келіп өздері қолдағанда 13-ші секторлардың жігіттері келіп, содан кейін қолдады ғой. Мына олар артынша келді. Иә, артынша келіп, содан кейін қолдап. Олардың да қолдаулары бөлек. Жоқ, атмосфера бөлек. Мықты болды. Мен өзім шок болдым негізі. Ондайды көрмегенсің. Көрдік қой жалпы, бірақ бұндай нені өзім шок болып. Жоқ, енді өз жерінде, өз елінде ойнап жатқаннан кейін бір екі жеңіске келген жеттіңдер ғой деймін сол турда, иә. Көбісіне ұтылып қалдыңдар негізі. Көбісіне ұтылдық қой. Бірақ сонда да сендер қолдап, иә, Зига Зайган әндетіп бізге айтып. Келісесің бе? Сонда атмосфера әрбір өтетін региондарда, аумақтарда залда болу керек. Әрине, әрине. Бөлек ойнайсың ғой көзде. Әрине. Сен қарсыласында бөлек ойнайды ғой мысалға. Бұна игроктардың, біз ойыншылардың өзі андай қолдауға үйренбеген ғой. Жастар. Басында айғайлап атқанда өзіңде бір қобалжу болып тұрады ше. Мә, мыналар енді подачаны дұрыс беруім керек деп. Мынаны дұрыс істеуім керек, мынаны дұрыс істеуім керек деп. Бірақ біздің жанкүйерлер көп-көп рахметімді айтамын, шынымды айтамын. Бұндай керемет әсер спортшыларға өте қажет негізі. Өзіңде бір андай бір энергиялық боласың ше. Е, бұл ненің белгісі? Бұл әрине волейболға деген халықтың махаббатының белгісі. Демек, бізде волейбол сүйеді, бізде тек қана жаңағы инфраструктура дейді ғой, площадка жасап берсе, ойыншылар да бар. Өткен Ақтөбенің кластерінен біз көрдік, е, жетісу жастарымен. Бір-екі турда тіпті керемет жанкүйерлер жиналды. Атыраудың өзінде сонан кезде де керемет атмосфера болды, суперкубокта. Есімде 1-2 жыл бұрын. Кубокта ма мықты. Атырау жалпы Атыраудың халқы да волейболға мықты қарайды. А болельщиктердің өзі, жанкүйерлердің өзі ойнап отсаң, енді Атырау халқы битке айтады ғой. Андай сыртқа не деген жоқ та, сразу сол жерде айқайлап, битчес, битчес деп осылай айқайлап отырады өзің де. Сол айқайын естіп болмасақ екен деп барың жалып ойнап отырсың да, жалпы жанкүйерлерді де құрметтеген дұрыс қой. Мысалы, олар да саған барын салып, мысалы, айқайлап, қолдап жатады да. Баталарын беріп атады үлкендер келіп. Оның өзі де керемет. Жалпы Атырау, мен өзімнің вообще волейболдық карьерімді мен өзім Аллаға ризамын, Аллаға шүкір. Атырауда ойнап қаншама чемпион болдым. Чемпион болдық Азияда да. Азияға бардым, иә. Мысалы, Азияның үздік ойыншысы болдым, мысалы. Сол Атырау клубынан неге ұлттық құрамаға кірдім. Мысалы, одан кейін міне Ақтөбеге келіп атып, мен Атырау клубының басшылығына да рахметімді айтамын мысалы. Ақтөбе клубына дауысып аттық, мысалы Ақтөбе клубында ағаларымыз, басшыларымыз қолдап сразу ше. Негізі мына Ақтөбе клубының басшылары мықты жігіттер, өзіміздің жас жігіттер ғой, спортқа деген қызығушылықтары мол кісілер де. Енді өзіңіз ойлап қараңыз, зал салып берді ғой сразу. Бірден бе? Бірден салды ғой волейболға, мысалы ол кісі спорт жанашыры ол кісі. Сол жақта жаттығасыңдар сіздер? Сол жақта жаттығамыз. Ар жағында мынандай тренажерный залдар бар, 5000 квадрат метр. Вообще мықты, өзінің ішінің несі вообще қалай айтады, политикасы мықты, клубты құру политикасы жаңағы инфраструктурадан бастады ғой барлығын. Мықты кісі, ол кісіге де алла күш қуат берсін. Ағаларымызға жаңағы директор ағамыз бар өзіміздің, ол кісіге де жалпы екеуі де волейболдан алыс емес кісілер негізі. Мына қазіргі директорымыз менің бұрынғы оқушы ағайым негізі. Фамилиясын айта беріңіз. Жансейіт Қиықов. Болды ғой. Халық та білсін. Клубтың сол басшысы Әлімбек Мұхамов деген ағамыз. Ақтөбенің меценат спорт жанашыры, ол кісіні бүкіл біледі. Ол кісі, ол екі кісінің арқасында мысалы волейбол жанданып келатты Ақтөбеде. Ол кісі еще облыс әкімі Асхат Шақаров мырза да
қолдап кетті. Оған да рахмет мысалы. Осылай осылай іштік көтерілеміз ғой енді. Сөздің басында, жаңғымен басында сіз ең алғаш рет Атырау командасы келген кезде енді тәжірибелі сол кездегі ұлттық құраманың тыс қаққан ойыншыларын көріп, соларға қарап өстім деп айттыңыз ғой. Қазір сіз сол амплуаға көшкен сияқты, сіз өткені биылғы Ақтөбенің құрамын қарасақ, Кілен жас ұлдар, ұзын, керемет ойыншылар. Жан Мақсұтқан, тағымды айта өрек өте. Либераныз бар, жәнегі байланыстырушылар бар, Ізберген ұлы, Батыр. Барлығы керемет жігіттер. Енді олар сізге, тура сол сіз бір, қанша 14-15 жыл бұрынғы айбат, қазір енді сол жігіттердің болашағы ғой енді. Жалпы біздің волейбол, Ақтөбе облысының волейболы сол жігіттердің қалай өтеді енді. Соған байланысты сол жігіттердің. Енді сіздегі қазіргі рөл бұл тек қана ойыншы емес, бұл жаңағы ментор дейді ғой енді, ұстаз ретінде сол жігіттермен қалай байланыстасыз жас жігіттермен? Олар ерте бір жұлдызға айналып кетпесе, өйткені сіздің кезіңізде 18-19-20 жаста ұлттық лигада ойнау бұл енді бұл білмеймін утопия ғой енді, арман ғой, жетпес. А қазіргі жастарда ондай арман міне, бірінші маусым Ақтөбе командасы жиналды деп айтайықшы, бірден ұлттық лига. Бұл жерде бастар қалай айналып кетпейді мысалы айбат. Ол жігіттерді жаңағы інілерімізге де айтып жатырмын ғой, жігіттер қорықпаңдар деп жатырмын да, енді ұлттық лига ғой себебі. Ұлттық лиганың өзінің атмосферасы бөлек. Олар өздері жаңағы жігіттер айтып жатады балалар. Мына айбат аға керемет екен деп ше, мына ощущение бәрі керемет әсер алып жатық деп. Бұл жігіттердің осы мына бір жыл ойнағанда мықты үлкен опыт болды да, тәжірибе болды да өздеріне. Жалпы енді жігіттер тәртіпті, дұрыс жігіттер, айтқанын тыңдайды. Жалпы енді оларға да өйтіп қатты ұрыса бермейміз мысалы. Кезінде мысалы біздерге 6-7 игроктың бәрі ұрысатын еді да мысалы, біз спокойно шыдайтын едік та. Қазір жастар ондай емес. Қазіргі жастарға кейбірде қатты ұрысып жатса, жаңағы сынып қалып не істеп жатады енді жас игроктар ғой жалпы. Оған ұрысқанда да бір жаман болсын деп ұрыспайсың ғой, жаның ашып қазақтың баласы бір көтерілсе екен деген ойды біздің кезімізде мысалы енді ондай возможностьтар көп болған жоқ. Қазір оларда возможность көп та, ойнайтын возможность көп, өз өздерін көрсететін возможность көп. Жағдайлар жасалып жатыр, киімдерін алып, экипировка, не ішем, жейм мысалы, жататын жерлеріне шейін бар мысалы. Бәрін төлеп береді? Иә, гостиницасы мысалы, Ақтөбеде де гостиница салып қойды жаңа ағамыз. Балдар жатады. Жан жақтан келген ойыншылар сол жақта? Иә, ауылдан келген ойыншылар, облыстан келген ойыншылар тұрады, тренировкасын жасайды. Обедтерін ішеді, тренажер қасында, зал қасында. Мүмкіндіктер көп та. Сол жас балдарға айтатын сол возможностьті пайдаланып сол тиімді пайдалану керек деп айтамын. Спортшылардың карьерасы өте тез өтіп кетеді. Қысқа. Бізге баяғыда үлкен алдымыздағы ойыншылар айтатын еді, возможностьті пайдаланып ойнайтындарың ойнап шығыңдар тезірек деген сияқты. Ертең уақыт өтіп кетеді деген сол рас екен. Енді алла сақтасын, біреулер жарақат алып қалады, травма алып қалады. Неше түрлі болады ғой. Неше түрлі болады. Біреулер енді карьераларын жақсы ойнағанымен тез өтіп кеткен байқамай қалады. Мысалы қазіргі өзімнің құрдастарымда бәріміз қараймыз ғой, енді уақыт өтіп бара жатыр ғой, ойлайсың айтулар дұрыс екен ғой деп сол жас жігіттерге айтамыз. Бірақ біздің Ақтөбенің жас балалары ризамын, жігіттер барларын салып сөзімізді далаға қалдырмауға тырысып барын салып ойнап жатады ғой. Енді суперлигада кіріп 9-ші орынға түспеудің өзі жас балдармен бір жетістік деп ойлаймын. Бірінші маусымда 7-ші орында бізге негізі енді 5 пен 6-ға таласқымыз келді ғой. Ол клубтағы жаңағы қорытынды әлі айта кетеміз алдыда. Осы орайда бір сұрақ, айбат, мен өзімнің телеграм каналымда бір ой айтып қалдым да, әлі сол ойға мен білмеймін, риза жұртшылық риза ғой енді. Ақтөбе командасын алыңыздар, Жетісу жастар командасын алыңыздар, осы ойнайтын екі команда жастарды біріктіріп, ұлттық құраманы қазірден бастап дайындала беру керек. Иә, мүмкін бір 4 жылда қиналамыз, иә, мүмкін бір Азияда бір сондай бір керемет жетістіктер болмайды, бірақ енді біз түсініп тұрмын ғой, мен ұлттық құрамада қазір көптеген ойыншылар, енді жас ойыншылар өте аз. Жас ойыншылар өте аз. Көбісі сол Надирхан, Жақсылық Тілеулин, Евгений Кузнецов секілді өзіміз қатарлы құрбыларымыз ғой. Сіздің ойыңызша ұлттық құрамаға қандай жаңа серпін керек? Бір жаттықтырушы алыңыздар, сол Сергей Трикоз болсын, Марат Адрышев болсын, екеуін де қойыңыздар, бірақ ұлттық құрама осы екі жас клубтың айналасында болса деген тілек бар менде. Сіздерді, енді жалпы
ойлайсыздар ғой, мысалы мен жалпы қарап атамыз ғой, сборныйда мысалы комментарийде жазып атады да адамдаршы. Көбісіне көбісі хейт болады ғой. Жоқ, енді соңғы жетістерге қарап айбат бұл хейттің барлығы заң. Мен бәрі түсініп отырмын. Мен өте орынды, олсыз сынсыз болмай, адам өспейді ғой. Сын қабылдай алмасаң өспейсің дейді ғой жалпы қазақта. Айтып атады да осы. Бұрын қырғыздармен 3-0 қарама екінші составпен ұтамыз. Қазір қиналамыз. 3-2 мысалға. Соның барлығын жинап кеп, меніңше бір біздің ұлттық құрамаға бір андай керек та, обновление. Обновление, жалпы любой қалайда сфера дейді ғой. Обновление. Жаңашылдық қой. Сол осы ұлттық құрама жайында сіздің ойыңыз қандай жалпы? Енді мен не істеу керек? Өзіңіз де ойнадыңыз, талай жарыстарда бардыңыз, капитан болдыңыз. Енді не істеу керек дегенде, көбірек бізге ойнау керек негізі. Шығу керек, иә. Товарищеский матчтар, жаңағы жарыстар, мысалы. Сол мықты командалармен ойнап, сыртта солармен спарринг партнерім дейді ғой. Солай ойнап, солай даму керек деп ойлаймын. Енді біздің жасымызда, мысалы, біздің кезіміздегі замандас ойыншыларымызды айтамын. Мысалы, енді 1-2 жыл может ойнар енді. Yeah. Енді алдағы уақытта жастарға сондай возможность түсесе екен деп өзім ойлаймын. Сондай возможность беріп, жаңа спарринг партнерлерді дайындап, мысалы, шетелдегі, мысалы, Қытай болсын, мысалы, Иран болсын, мысалы, Жапония болсын, Жапонияны көріп түсу өзіңіз қандай уровеньде. Олар да солай өскен игроктар ғой, мысалы, солай жас балдар сөйтіп дамытса, алдағы уақытта енді сондай бір результат көрсетеді деп ойлаймын жалпы. Жалпы енді бұл жерде қарасаң, айбат, біз Азия конференциясындамыз, бірақ Қазақстанның ойнайтын волейболы көбінесе европалық волейболға сәйкес келеді. Осы орайда сіздің ойыңызша, біз қандай волейбол ойнауымыз керек? Осы жастарды енді көре тұра. Мысалы, енді сіз мысалы Европаны айтып отырсыз ғой, Европаның волейболын қарасаңыз, мысалы денелеріне данныйлар дейді, данныйларына қарасаңыз ірі да, үлкен. Ұзын физикалық тұрғыдан. Физикалық тұрғыдан. Мощный волейбол, иә. Бірақ олар соған қарамастан, сондай денелеріне қарасаң, техничный дейді ғой. Мықты дамып кеткенде техникалық. Техника жақсы қойылған, жақсы қойылған, иә. Азия волейболы шамалы енді тезірек ойналады. Ұсақ жігіттер. Ұсақтау шамалы, иә. Бірақ тез ойын, да. Бірақ енді біздерде енді Азиядан жайлап ойнап отырып қойды. Еуропа деп айта алмаймын мен бізді. Мына енді орыс жігіттер бар, Қазақстанның туылған орыс азаматтар бар, мысалы, олар енді соларға қарап, мысалы, ірі деп айтады шығар жалпы. Енді осы Азияны да бағындырып алсақ, негізі бағындырамыз деген үміт көп қой енді. Қашан деген сұрақ туады ғой, сауал. Енді барымыз саламыз, жалпы бүкіл жанкүйерлердің да наздарын оқып атасың да, андай бір өзіңді көңілгең түсіп кетеді негізі. Иә, енді адам болғасын солай болады ғой. Барың салғың келеді, ойнағың келеді. Енді жастарды деді, жастарды қосты, одан результат болмады. Жастарды да не істеу керек деді. Сосын өзіміздің опытный игроктар жинайды деді, опытный игроктар жинады, ол да болмады. Нәтиже болмады, соңғы Азия ойындарында ғой. Иә, вообще. Енді мен қалай айтсам, жастарға көңіл бөлсе екен деп айтамын. Жаңадан бастасын сол жастарды. Енді мысалға сіздің циклыңыз бітті ғой енді. Мысалға 1-2 жыл ары кетсе жоғары деңгейде әлемде ойнайсыз. Өйткені қалған біздің Азия мемлекеттерін қарасам, олар дамып жатыр. Жаңа волейболшылар, жаңа турнирлер, жаңа ойыншылар шығып жатыр. Жаңа жетістіктер, сол Вьетнам, Таиланд деген командалар қараңыздаршы, қазір өте мықты ойнап отыр. Индонезия, Филиппин дейтін командалар. Бұрын естімеген командаларымыз ғой біз. Біз тек қана сол Корея, Қытай, Жапония, Иран деген командалармен ғана салыстыратынбыз ғой. Қазір біздің деңгей қайда? Мен атап кеткен мемлекеттің деңгейі қайда деген бір сұрақ. Енді жарайды, оны біз шешетін сұрақ емес қой бұл. Жалпы ағаларымыз осы жерде қараса, жастарға көңіл бөлсе екен деп. Сол жастар арасында. Осы бастан жастарға көңіл бөлсе екен деп ойлаймын енді. А жалпы енді осы подкастты қарайды ғой. Иә. Үлкен ағаларымыз да қарайды. Қарайды, сынайды. Сол кісілер ренжиді. Ренжитіндей біздер артық ештеңеде айтып отқан жоқпыз жалпы. Жоқ, сол мен айтып кеткендей, біздің басты мақсат волейбол дамытып болды. Просто сол қолдап көңіл бөлсе екен деген ниет. Мен бәріне топырақ шашпай ақ қояйын, бар ағаларымыз қолдайтын, жұмыс жасап жатқан, мысалы көмектесіп жатқан, дамытамыз деп жатқан ағаларымыз бар. Оларға ешқандай өкпем жоқ. Жалпы деп айтып отқаным ғой, осы жастарды алып, мысалы
мисалы эртен ул жаштарды сыртка чакырат мисалы. Сондай кетсе тамаша ғой, жана тажрибе болот, иә. Иә, жаңа тажрибе болот. Кезінде мен де ана Азия 2018 жылы Азияда лучшие игрок атанғанда шақырды. Неге барман? Польшаға. Неге барман? Қорқып болдым, шынымды айтайын. Қорқпау керек. Польшаның командасына шақырды, мен тренерлерді, бапкерлерді бәрі білет. Сол әлі есімде, ол кезде 90 айында шақырды мен. 2018-дің 90 айы әлі есімде. Жарты жылға шақырды ғой сонда, иә? Жарты жыл маған енді айтты, осылай-осылай 3-4-ші дәйгіровшік болып, келесі ойыныңызға қарай көреміз. Көреміз деп осылай шындығын айтты. Ол кезде енді Жұлдыз Айбат мен қалай 3-4-ші дәйгіровшік боламын деген бір ой болған шығар негізі. Менде ондай ешқандай ой болған жоқ. Неге қорқып кеттің Айбат онда? Маған бір поддержка өзі жіберетін ешкім болмай қалды. Деме жіберетін Айбат бар, бар, қолынан келеді деген секілді ме? Иә, сондай. Ешкіммен ақылдасқан жоқсыз ба ағалардан? Ақылдастық негізі айттық. Ол кезде де еще бізде, менде контракт болды ғой. Жоқ, енді түсінесіз, жібереді ғой. Негізі айтып жіберетін еді, шамалы өзім қорқып қалдым негізі. Өзім шамалы ойланып қалдым. Ол ұсыныстан кейін басқа ұсыныстар болған жоқ па? Болды, Индонезияға болды. Индонезия. Ол кезде де Индонезияға өзім барғым келген жоқ. Польшаның суперлигасы. Иә. Қандай команда соны айтшырсыңыз? Сол кезде негізі ЗАГСа деп айтқан сияқты болды. Агенттер шықты ма? Агенттер шықты. ЗАГСаға деп айтты негізі сол кезде. Бірақ енді өзім ойласам сол кезде, қазіргі ЗАГСаны ойласаңыз, ЗАГСа Польша мықты Лига чемпионы үш рет екі рет ұтып жатқан қатарынан команда. Қазір болсаңыз онда барушы едіңіз әлі. Қазір ондай предложение болса әрине барамыз ғой. Ақтөбе. Ақтөбе биыл 9 команда қатысты. Бізде ұлттық лигада 9-ші орын Ұшқын Көкшетау алды. Соңғы орын плей-оффқа барған жоқ. Ақтөбе плей-оффқа келді. Плей-оффқа келгенде мақсаттарыңыз қандай болды? Басшылық не деді? Жоқ, мақсаттарымыз максимальный ғой. Максимальный. 4-тікке өту болды ғой. 4-тікке өтіп, сол Таразды енді ұтыңыздар деп айтады ғой, жалпы айтты. Бірақ ұтуға мүмкіндік болды ғой негізі. Иә, негізі мүмкіндік болды. Ойынды қарадым мен, негізі мүмкіндік болды. Негізі мүмкіндігіміз болды. Біздің шамалы енді тәжірибе ме, не жетіспейді? Тәжірибе жетіспейді. Балалар жанып кетті. Жас балалардың шамалы андай психологический устойчивость дейді ғой. Иә, иә. Сол шамалы енді ол бұл жігіттерге ешқандай реніш жоқ. Олар плей-оффта бірінші рет ойнап жатыр. Иә. Шамалы қобалжиды. Иә. Түсініксіз бір. Өйткені ағымдағы текущий чемпионат дейді ғой, бөлек ғой ойындар. Бұл жақта енді ойындар бөлек. Бұл жерде қателесу болмайды. Плей-оффтың системасы енді бұл жерде қателік кешірілмейді ғой, білесіз ғой. Иә. Сосын жаңағы опытный игрок деп айтсыздар ғой, барын салады да бұл жерде. Иә. Олар концовка ғой, концовка чемпионаты, соңғы жақтары, сол кезде енді бәрін салып, барын салып, енді Тараздың командасы кілең сондай бір опытный игрок. Тәжірибелі жігіттер ғой, иә, кілең. Сен түрмен атайын деген. Бірақ сіздер де 4-ші турда нигериялық шабуылшыны, білмеймін, бірінші темпі шабуылшы ма, әлі түсінген жоқпын, былай да ойнады. Айедеп оны қостыңыздар. Неге? Жалпы бұл жігіт көмектеседі деп ойладыңыздар ма? Енді жалпы легионер болғасын енді сырттан бір енді чемпионаттың регламенті бойынша екі легионер болады ғой. Сол енді бір командамызды усилить етіп деп тренеріміз, басшыларымыз усилить етті. Конкуренция болады, пайда болады деп па? Біз енді ұлттық лигаға шығатынымыз, шықпайтынымыз енді сондай не болып қалды ғой. Белгілі белгісіз. Белгісіз, белгілі белгісіз болып игроктар белгісіз болып қалды, уже уақыт өтіп кетті, сосын мықты игроктар уже кетіп қалады ғой бәрі. Енді барынша іздеп осы не деп осыны тауып алып келді ғой осы жігітті. Бірақ енді жалпы бұл жігітті де енді түсінуге болады ғой. Бір айдың уақыт, бір айдың ішінде төртінші турға қатысқан жоқ, бірден плей-оффқа келді. Екі аптаның ішінде 10 күндей дайындалып, үші плей-оффқа келді, екі апта дайындалып. Енді біздің уровеньде негізі былай жақсы ғой, көрген ғой игроктардың бәрі. Иә. Енді ойыншыларымыздың. Азияда енді Бахрейнде ойнаған ол жігіт осыған шейін мысалы, жаңағы АЕДП. Ешқандай енді реніш жоқ ол жігітке де. Барын салды дейсіз ғой. Барын салды енді, бірақ енді біз күткендей болмады жалпы. Жалпы мен байқасам, соңғы жылдары бізге келіп жатқан легионерлердің бір сапасы төмендеп баратын сияқты. Сіздің ойыңыз қалай? Біздің чемпионатқа келдіңіз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Оған енді келісуге болады. Бұрынғы чемпионаттардағы осыдан енді біздің қазақтың балалары кем емес ол жігіттерден. Кем емес, кем емес. Біздің қазақтың жігіттері артық десең де болады кейбіреулерінен ше. Артық ойыншылар деп.
Енді ол легионерлер туралы қалай айтсақ па? Кезінде легионерлерді ұту үшін алды. Иә. Әр клуб ұту үшін алды. Қазір енді возможностьқа қарап алады деп ойлаймын легионерлерді өзім. Бюджеттеріне қарап осындайға келеді ау деген сияқты. Сондайға қарап алады деп ойлаймын өзім. А кезінде енді мықты екі легионер күзіндегі легионерлер мықты еді ғой. Иә. Істейтін. Солар қарап біз өстік қой мысалы. Иә. Олардың өрвендеріне ойнап сөйтіп өстік қой мысалы. Қасол айтқан мен жастарға енді мысалға Аядепо келді мысалға, иә. Енді белгілі бір ақшаға келді ғой енді. Баз ақша келмейді ғой. Оған біздің жігіттер қарап енді өссе ме өспей ме деп мен айта алмаймын. Керісінше мындай керісінше ренжіп қалмаймын. Сондықтан меніңше егер сіздер легионер шақырсаңыздар, мықты кәдімгідей бір өзін-өзін көрсетіп кеткен легионерлерді шақыру керек. Ал енді Аядепо секілді меніңше әрбір ауданда бізде бір бала бар. Кемінде. Сондай бойымен. Жалпы енді Аядепо-да оны да енді алыстан шақырып атқасын енді оны да білмейді ғой жалпы. Иә. Енді көмектеседі деген ниетпен шақырды ғой. Ондай осындай ойын көрсететін болса әлбетте ешкім шақырмайды ғой жалпы. 7-ші орын Ақтөбе плей-оффта 7-ші орын алды. 9 команда деп айтайықшы, енді 9 команда қатысты ғой енді. Бұл жақсы көрсеткіш пе? Биылға? Биылға жақсы көрсеткіш енді. Екі ұлттық құраманың командасын артта қалдырдық қой жалпы. Жоғарғы лигадан шығып. Енді алдағы уақытта енді Ақтөбе әлі өзінің атын қояды деп. Келесі маусымға қандай жоспар? Басшылықпен сөйлесіңіздер ме? Бапкерлер қала ма? Ойыншылар қала ма? Және сіз айтқан екі легионер келе ме маусым басында? Жалпы сіздерде келесі маусымда Ақтөбе чемпиондыққа таласады деген бір сауал бола ма? Өйткені бізде әрбір жыл сайын биыл мысалы Жайық мысалы, білесіз ғой, Жайық командасы 5-ші орын алып қалды, иә. Қаншама керемет ұлттық құраманың жігіттері жүр, жаңағы канадалық жігіттер келді, иә, легионерлер. Бірінші орынға таласады деген сенімен құрылған команда биыл 5-ші орын алып қалды. Бұл енді келесі жылы Ақтөбе чемпиондыққа таласа ма деген сұрақ. Ақтөбе әрине. Басшылық не дейді оған? Басшылықтың задачы чемпиондық болу ғой. Келесі жылы. Иә, келесі жылы. Енді соған еңбектенеміз. Бапкер бәрі бар. Қалады бапкер. Бапкер қалады. Жігіттердің барлығы қалады. Жігіттердің көбісі қалады, иә. Легионерлер қосылады. Легионерлер қосылады. Жақсы игроктар алынады деп атыр енді. Сөйтіп басшылықтар дайындалып отыр келесі сезонға. Келесі сезон біздің айдарымыз көп болады. Дұрыс, дұрыс. Келесі жылға енді налдит тандай. Настрой бар ғой. Иә. Жақсы дейсіз ғой қазір. Жақсы. Маусымды қашан бастайсыздар? Жазда? Жазда бастаймын, шілде айынан бастаймын. Шілде айынан бастайсыздар, иә? О, екі айда не істейсіздер қазір енді? Енді демалыс, отпуск, шетел? Демалыс бар, тренировка жасаймыз жалпы. Өздеріңіз? Өзіміз жасай береміз, ұлттық құрамаға кетеміз. Ұлттық құрама шақырту алдыңыздар ма? Иә, алдық. Тағым алды Ақтөбеден, өйткені бір, мен білімше 30 тізімде 30 шақты адам бар. Иә, U20, U18 бар, иә. Содан Азия чемпионатына қатысқандарымыз бар, иә. Ұлттық құрамаға. Ал Ақтөбеден ұлттық құрама кімді шақыртты? Білесіз бе? Мен өзім енді баратынын білемін, қалған кімді басқа шақырған білмеймін, ертең спискісі может шыққанда айтатын шығар. Ал бапкер кім? Сол Гребенник қала ма? Әлде жаңа бапкер келе ма? Енді Виктор Юрьевич Козик болады деп айтып жатыр. Уже енді мен де естісім ол әңгімені. Мен енді өзім 100% білмеймін, бірақ жалпы енді сол болады деп естісім. Сіз ол бапкерді танисыз, ол бапкермен чемпион болдыңыз. Ол бапкер өте андай бір біздің ана ұлттық құрама Магомед Адиев бар ғой, өте жақсы мотиватор ғой, сөйлейді ғой, сол секілді Козикті керемет мотиватор. Жақсы тренер, жақсы тренер. Ол кісімен бір жыл жұмыс жасадық, титулдың бәрін ұттық қой. Иә. Ұлттық чемпионат ұттық, кубок, суперкубок ұттық. Павлодар неге чемпион бола алмай қалды биыл, қалай ойлайсыз? Өйткені өз жерінде кубок, суперкубокты барлығын ұтып жүрген чемпиондар өз жерінде 1-0, 3-0 өтті Таразды. Одан кейін білмеймін не болғанын. Тараз бұл финалдық серияны жалпы 180 градусқа айналдырып тастады. Мен Тараздың жігіттеріне ризамын. Өте керемет ойын көрсетті жалпы. Павлодардың жігіттеріне мотивация жетпей қалды деп ойлаймын. Мотивация жетпей қалды деп ойлайсыз ба? Мен өзім сөйтіп ойлаймын. Мотивация жетпей қалды деп ойлаймын. Жігіттер енді қарап тұрсаңыз мықты коллектив қой. Заменилерді жақсы. Иә, Кемпа хаунд ролін отырып қалды. Отыр мысалы. Білмеймін, мен мотивация басқа ол жігіттерге мен характер деп айтайын десең, мінез деп айтайын десең, мінез де бар сияқты жалпы. Бір мотивация жетпей қалды деп ойлаймын.
или өздерінің іштерінің арасында бір нәрсе болып қалды ма, білмеймін. Енді не себепті ол үйде жалпы сосын енді финалды ойын көрдіңіз ғой, кеше бірінші партияны соңғысын алып 28-28 болды ғой, деймін. 30-28 ба, 28-26 мен отып үш партияны 25-14-15-16 қалай ол. Мен де таң қалдым негізі. Бәріміз де таң қалдық. Сол енді бір мотивация жетпей қалды деп ойлаймын, өздерінің араларында бір нәрсе болды ма. Жалпы енді мықты состав қой, өзіңіз көрдіңіз ғой. Сплоченный состав, замендерді бәрі толық бір-бірін орнына ауыстыра алады. Сіз үшін биылғы чемпионаттағы ең үздік ойыншы кім? Өйткені көбісі Михаил Устинов пен Михаилдың алып кеткені бұл қандай бір қалай да случайность деп қалды да. Көбісі таң қалды, неге Михаил Устинов, басқа да адамдар бар еді ғой деген секілді. Сіздің ойынша биылғы маусымда бір тәжірибелі ойыншы кімді атап өтесіз, және бір жас ойыншыларды кім көзіңізге түсті? Мен тәжірибелі ойыншылардан жақсы ойнап шықты деп енді Павлодар командасындағы Морозов. Иә, Илья Морозов. Илья Морозов бұл сезонның басынан өзінің орнын ұстап ойнап келеді. Жас бала ғой. Иә. Сосын Надырхан Қадырхан, Дамир Акимов сезонның басынан өздерінің орнын. Айтпақшы, келесі жылы осы екі жігіт Ақтөбе командасына ауысады деген бір ақпарат шықты. Білмеймін, ол да бәрі де мүмкін. Бәрі де. Сіз достарыңыз ғой. Иә, достарымыз. Жалпы сөйлесеміз ғой. Мүмкін, бәрі де мүмкін. Сіз араласпайсыз ба трансферлік сұрақтарға? Неге араласпаймын? Айбат, бізге мына жігітпен сөйлеспеші дегенге бірақ. Жоқ, енді ондайға араласпаймыз. Жалпы енді сұрап жатса, басшыларымыз сұрап не істеп жатса айтамыз ғой. Жалпы енді. Жастардан ше, кімді атап өтесіз? Жастардан Ақтөбе командасын болсын, басқа да команда болсын. Мен де сол Ақтөбе командасын айтқым келіп тұр. Ізбергенұлы Асылхан деген 8-ші нөмірдегі. Бірақ ол неге маусымды жақсы бастады да, маусым аяғында запасқа отырып қалды? Енді ондай жас балдарда болады ғой, өз шамалы. Психологиялық тұрғыда өздері шамалы не істеп, уайымдап қалады, кейбірде оталып кетеді. Негізі маусымды өте жақсы бастады. Сол Жан Мақсұтхан және 8-ші нөмір Ізбергенұлы өте керемет. Асылханды айтуға болады. Нұрлыбек бас беруші. Әлі жас Нұрлыбек Нұрмұхамедов. Бірақ білмеймін, 40 жастағы Ковальчук. Да, мен Нұрлыбек, біздегі Нұрлыбек. А, сіздегі Нұрлыбек па? Мен ана Таразда Нұрлыбек деп отырмын. Өзіміздегі Нұрлыбек. Сол балаға да мен ризамын. Ол бала да бірінші Ақтөбеде қалай ойнады. Нұрсұлтан Беймырза жарақат алып қалғанда қалай ойнап шықты ол бала. Беймырза жарақат алып қалды ғой. Иә, сол кезде жарақат алып қалды қолынан. Қалай керемет ойнап шықты мысалы. Жаңағы енді Қожаберген Батыр. Иә. Иә, сол жалпы Ақтөбенің кез келген жігітін атуға жігіттері бар. Ана ортада центральный Айбек деген бала. Жақсылықов. Жаңа сосын Жақсылықов кім еді? Қасындағы тағы да. Арлан ба? Мұхтаров па? Екінші нөмір. Иә, ол да қандай керемет балдар өсіп келеді мысалы. Бірақ олар да құрт жүрген секілді, легионер шақырып бірдеңке оқып болып сезон басында мықты еді. Енді химиясы бұзылып қалған секілді ме, мен өз ойым әрине. Иә, білмейміз, енді біздер араласа алмаймыз ғой, біреудің клубынан не істеп, өздерінің басшылықтары өздері шешеді. Жалпы осы жас балдарға мен ризамын мысалы. Атырауда да жас балдар да шығып жатыр мысалы. Енді осы жастарды көтеріп қолда жіберсе вообще керемет болады. Осы енді әңгіме барысында меніңше Айбат Неталин бапкерлікке дайын деп бір 50%-мен айта аламын. Сіз қалайсыз, өзіңіз қалай ойлайсыз, мансап аяқталғаннан кейін бапкерлікке бет бұрасыз ба? Өйткені сол жаңағы біз айтқан Нариман Сүлейменов, Марат Иманғалиевтер, Стольниковтар, Терениндер, барлық сіздермен бірге ойнап жүрген волейболшылар қазір бас бапкерлер. Башкатовым бар мысалға. Сізде қандай ой бар? Мен білмеймін, ол жағын ойланып көрмеппін әлі. Осы бар ойым Ақтөбе командасымен чемпионствоны алып, кубокты алып деген сияқты бар мақсатым пока осы. Ары қарай дәрісте енді бапкерлікті көре жатармыз, алла қаласа қалай болатынын. Жалпы енді өмірде өзің біліп жатады ғой. Мен мысалы Ақтөбеде де ауысып кетеміз деп бәрі аяқ астынан болып кетті ғой мысалы. Негізі сол сияқты енді бапкерлікті деп келесі жылы павлодарда жүрмеңіз. Ақтөбеде жайлап ойнаймыз ғой енді до конца. Осы Ақтөбеде карьерамызды аяқтап аман есен сөйтіп біраз жетістікке жетсек деген ой бар енді. Ал ары қарай енді бір алланың қолында ғой. Жалпы енді волейболды өзіңіз көріп отырсыз ғой, керемет спорт, керемет ойын, керемет қанша болельщиктер. Мысалы
енді федерацияда бір қатты бір үйтіп сөгуді алмайсың негізі. Оларда оксилерде мысалы Ермек ағаларымызда, мысалы Азия конфедерациясында абыройлы кісілер мысалы, мықты кісілер. Оларда біраз жұмыс жасады ғой мысалы. Олардың ешкім еңбегі осы уақытқа шейін ештен тектен тек емес қой деймін де мысалы. Енді жалпы бірақ айтарым сол осы волейболды бізді қолдаса екен, көтерсе екен, дамытса екен деген ой бар. Мысалы, сіз сияқты жігіттер осылай шақырып, жастар шақырып, жастар осындай подкастқа қатысып, түсінсе, олар да осылай ойнақсы келіп, керемет ашушенде жүреді ғой, подкасттарға шақырып, мысалы, оларға осы подкастты, иә, осы подкастты көріп, бұйырса бір 10 шақты бала, қыз бала барып, мама мен папа мені волейболға жазыңыздаршы деген әңгімелер шықса, әрине бұл біздің басты осы программаның да мақсаты орындалғаны. Сол себепті Айбат сізге рахмет, келгелі, плей-офтан келіп, міне арнайы Астанада қалып, бір күнге осы подкастқа қатысқаныңыз үшін. Ал сіздер құрметті көрермендер, Нұрсұлтан Құрман YouTube арнасына жазылыңыздар, міндетті түрде осы подкастты волейболды сүйетін сүймейтін жандарға жіберіңіздер. Әрине лайк басып, подписка жасап, біздің контентті қолданыңыздар. Алла қаласа, осы арнада волейбол туралы және басқа да спорт туралы көптеген контенттер алда міндетті түрде шығып отырады. Эльдар Аманбаев, Айбат Ниталин, Нұрсұлтан Құрман YouTube арнасында сіздермен бірге қош сау болды. Келесі кездескенше дейін осы подкастты аяқтайық. Рахмет.